Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Нури KZ. Бүгін біз қалай звондаса, неді не звондаған, қалай сөйлескен ұстап қалатын нәрсенің аты не деген сұраққа жауап беретін боламыз. Ал біз бастайық, кеттік. Ал ол үшін мынаны, Call Recorder дегенді тартасыздар Play Marketке. Достар, қазір бір минут. Достар, иә, оны, ойбай, оны мына ішіне кіресіздер. Нет, ойбай, бұны емес, достар, мынаны. Достар, осыны басасыздар. Не, мына жақта любой нелер бар. Оны қалай, Сабыр інім деген, міне. Міне, звондағандары көрсетіледі, көрдіңіздер ме, достар? Сіздермен болған мен, Нұр KZ және Бека. Қандай Бека KZ? Сен сөйлеген жоқсың. Осы видеоны лайк басып, комментарий жазып, ана көп жаңа видеоларды жіберуіңізді. Сіздермен болған мен, Нұр KZ. Бәріңе пока, пока, чао.